вашу морду. Шоңғырларға ұқсайды. Біз бұрын дейдеміз! Біз үшеуіміз бұла кеттік. Көрдің бе, менің жебем тиіпті. Бала ғой, бұл не істегенің? Оттама, бүгінгі бала ертең әскер. Болды, кеттік. Сіз бе? Келдің бе, қолдың. Жүріңіз. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Есенсіз бе? Шүкір болам. Қалай? Қанжығаларың майланды ма? Иә. Бір марал. Ай, бәрекелді. Көзге түсіп қалған жоқсыңдар ма? Жоқ. Өзіңіз үйреткенде алды артымызға қарап сақ жүрдік. Ал кеудене жау кезге қалса,
Мына жебеден кутулмайт. Жарайт. Чө! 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 Жарайсың, Сартайжан. Мене жігіт. Садан әлігі қараман дәу ақырып келіп алтамысты бір жүзімен ұрып өтеді. Алтамыс қалқанын тұса қалып, оңтайланы бере шоқпарымен қақырат бұрғанда қараманның бас қағайырған екен дейді. Оны көрген жау жасағы ұтырай қашытты. Содан бері алтамыс десе жаудың зәресі шатын болыпты. Ата, алпамыс батыр, а арамызда болса ғой, еште бір жау бізге тис алмас елі. Әй, баламай, жоңғардың мысын басып, қарсы шабатын батыр қазақ әлі де бар. Әттен сол батырлардың басы қосыланмай жүр ғой. Айттым ғой мен, бұнда жоңғарлар жоқ деп. Шынында да кең дала қандай керемет. Мен де тығыла беруден әбден шаршап. Міне, мынау нағыз ер жігіттің сөзі. Кәне, мені қол жетіп көріңдерші. Сендерді желіктіріп жүрген ана Таймас қой. Бұқпан тайла бетекке түсіп жүргенін білмейді ғой деймісіңдер. Өстіп жүріп, бір бәле ұрынбасаңдар болды дейді бұр. Ата, несіне қызғышта қорай берес? Бізден де бала емеспіз ғой. Қызыңыз анау бой жеткен. Таймасты бекер жазғырмаңыз, менің де өз ақылым бар. Жа, болды, болды. Есейген түрлеріңе болайын. Ер жеткен екенсіңдер ғой. Жарайды олай болса, ертең наурыз тойына ертіп барайын. Міне балалар, ауыл деген осы. Қалай? Ұмытқан жоқсыңдар ма? Жәрдетті асуға келді. Қадыр немерелеріңіз бен Санжар немерелеріңіздің күресін тамашалай. Әй, бар екен. Кәні, кәні. Алған екен. Санжар жеңді, Санжар. Мен үлкендер жаққа барамын. Ұзамаңдар. Аға, уайымдамаңыз. Жүріңіз, жүріңіз а. Ау, Рахымжан, мынау назар ақсақал ғой деймін. Кім бар? Оп, бәрекел, бәрекел. Ал, қанеке, есімің кім? Әсет, сенікі? Қонақтарды қарсы ал. Арасында қыз бала бар екен, жастардың арасына апарып отырмыз. Ассалаума ғалейкум. Уағалейкум ассалам. Науырыз оң болсын, бірге болсын. Амансыңдар ма? Есенсіз бе? Жүре ғой қызым, бізбен отырып дәміш. Бара бер, біз осындамыз ғой. Уа, қалайын! Уа, жарандар, жарандар!
ауылымыздың атынтай жомарт атанған Рахымжан ағаның ұлы Қасым мырза бүгінгі тойға өз қолынан бәйге тігіп отыр. Мына палуанды жыққан жігіттің иығына алтын зерлі шапан жабылады. Ой, жігіт екен. Қанеке, қанеке, қане бағын сынап көретін қайсың барсың? Әлі бір жігіт. Міне, міне, мұнар жігіт. Бар, бар, енді тұр ма? Бәрекелді, бәрекелді. Мінеке, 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 тағы да бір палуан табылды. Менің балаларым ғой. Жасқан жүрегінің бүгін бар екен. Бәйгенің шартын білетін боларсың. Алған екен. Қазір біздің жігіт оны жер қаптырады. Алған екен, келесіңдер. Алған е! Шығар! Ал, сәне! Болмаса! Әй, Сартай! Әне! Жігіттің атын білмейін, бірақ жеңіс сенікі. Ой, біректі. Жүріңдер, дастархан. Ауылының жігіттерін айтам, шымыр екен, а? Бәрекет, бәрекет. Түбә жігіттер жайғасың ба? Бұрын соңды көрмеп біз. Қайдан боласың? Қайдан болсақ та бір қазақ біз. Мұның есімі Сартай. Менің атым Таймас. Біздің ауыл алыста. Көрмегенің содан. Іншек, ана күннің қызы. Олма? Қасым қарындасы. Қасым! Енді тағы бір жігітімен күшін асай. Егер жеңсем, мені қарындасыңмен таныстырасың. Бе, мұнауын айыр келе жатыр. Зере, тұның дейді ғой. Тұқтым аға. Жол болсын. Мейманды қарсы алыңдар. Аттарын байлаңдар. Кешеден бері аттың үстінде... Есен амансыз ба? Тойларыңыз құтты болсын, Рақымжан. Төрлі өтіңдер. Нағып отырсындар, асқа қамданыңдар. Қасым әй, мені мен жүр. Әй, бала қалды, барындар. Кеттік құр жүрді. Мә, сыйлығыңды өзің ал. Көргенсіздігін ғана қоймай, көкірігін қорап алыңдар! Қойыңдар! Не болды оншама өжектеп? Мен жоңғарлардан қашып жүрген бір адамды білем. Бірақ оның жүрегі бостандықта. Ал сіздер еркіндікте болсаңыздар да, құл болып жүрсіздер. Жәжейдер, қонағымыз күтіп қалды. Әй, дәмдерің дайын ба? Әкеріңдер тез. Аға, бұл қалай? Рахымжанның жоңғарларды туысындай қарсалан ес? Кім біледі? Бір есеуі бар шығар. Аталастарының ауыл аймағының амандығын ойлайтын болар. Менің еркімен салса, ана екеуін жайрады бақсалар ем. Әсіресе айырдың түрі жаман, қыздарды көзімен шіп-жеп барады. Ол жай жоңғар емес. Таяуда келіп Рахымжанның қызына құда түсіп кеткен. Шүр! Шүр! Әй! Әй, қарақтарым ай! Сәл шыдаңдар. Кек алатын кезіміз келеді әлі. Сол кезде мен де берермін батамды. Қорла.
Қайдан алдың? Жарайды, енді бұл қыздан ештеңе жасыра алмайсың. Қорлан, тек ешкімге айтушы болма. Кеше төменде екі жоңғарды өлтірдік. Жалына, жанымды қия көр. Назарға білемей? Білмейді. Қашан отыра береміз? Қорлан. Кек қайтаратын кез келді. Ендеше, мен де сендермен біргемін. Онда жан аямай шайқасамыз деп ант етейік. Ата жауымызды аямаймыз. Бір-біріміз үшін жан қиямыз. Ант етем. Ант етем. Ант етем. Келістік. Олай болса, бүгін тағы да төменге түсеміз. Құдықтай зағы белін бұл. Сейін депті. Тен дүй болан бен, очы жүз. Ана жақты байқап келші. Яғат намай сүресім көбе. Неге ойатпайсыңдар? Тас болса да пісетін уақытты болды ғой. Ясын бе? Не болды? Жәресің, Құрдан. Жәресің. Кеттік. Сендер өлтірем. Әй, нелерің бар әй бізде? Аулақ жүріңдер. Сабыр ет, бауырым. Не болған сендерге? Қайдан келесіндер? Естімедіңдер ме? Ана жақта жоңғарлар жұртты қырып, малдың бәрін айдап әкетті. Біз әрең қашып құтылдық. Келе жатқанымызға бірнеше күн болды. Кездескендер барымен бөліседі. Бірақ өздерінде жетісіп тұрғандар шамалы. Ендеше бізбен жүріңдер. Сол дұрыс. Кезінде бізді де ешкім қорғай алмаған. Енді өз күнімізді өзіміз көрудеміз. Өзіңнің атың кім? Сәбит. Жарайды. Дегендерің болсын. Әбілқайыр Сұлтан келді. Армысыздар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіз, Сұлтан. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Нұрбек. Алейкум ассалам. Қош келдің, Сұлтан. Түрлет.
Қазақ даласында не болып, не қойып жатқанынан бәрін хабардарсыңдар. Шығысымызды жайпаған ойраттар енді осында орын тебе бастады. Әскерлерін шоғырландырып жатыр. Демек, қыстан тұралап шыққан аттары бабына келмей тұрғанда, дереу шайқасқа шығу керек. Қара қазақ бір туасына жиналуға баяғыдақ бекінген. Енді тек бір туасына хан сұлтандардың жиналуы ғана қалды. Мөке, ақиқатты ғана емес, ашы шындықты да айттыңыз. Бұл хан сұлтандар естуге тиіс халық сөзі. Терхара? Ана қарыңдар, мына қыз не қып жүр? Тұзаққа түсіргелі жүрмесін. Аттарға ие бол. Бұл тегін емес, кейін қайтыңдар. Сайтан алғыр. Тез аттарды айдаңдар. Аймас! Ізі қалдырмай, тастан жүрме әдек! Айналма болып кетеді ғой! Ештең етпейді! Шу! Кімеңдер, балалар ғой. Әй, бала, сұр садағыңды қорықпа. Кімсіңдер, қайдан келесіңдер? Мұнаттарды шығыста жоңғарлардан қуға кеттік. Бұларды қару-жарақ киімге айырбастаймыз деп, қазақ ауылымыз деп келеміз. Әп, бәрекел. Атың кім? Кімінің баласысың? Әкем майдан керет, шайқаста қаза тапты. Барлығымыздың әке бауырларымызды жоңғарлар өлтірген. Атым Сартай. Өзіңіз кім боласыз? Есім Бөрібай. Мына жігіттер сарбаздарым. Батысқа барамыз. Ол жақта жігіттер қол жинап, жоңғарларға қарсы майдан ашпақ. Бізге қосылыңдар. Жоқ. Біздің соғыс басқа. Оларды өзіміз қырамыз. Ауылды тастап кете алмаймыз.
керек десеңіз аттарымыздың жартысын алып бізге қару жарақ киім берсеңіз. Ал қосылу жағын ойластырамыз. Несін ойластырамыз? Алар кегіміз бөлек. Жарайды. Керектеріңді алыңдар. Айтасыңдар. Жайылып жүрген жерінен тауып алдыңдар ма? Жоқ әлде алдарыңа түсіп өздері келді ме? Жырынды жаудан жылқаламыз деп, жазым болсаңдар қайтесіңдер. Шынымызды айтсақ, жоңғарлармен бірнеше рет бетпе-бет келдік. Көріп тұрсыз, аманбыз. Ұрса бергенше, тілеуіміз тілесіңші. Жарайды. Ем алыңдар, аттарды бір тасаға байлай тұрыңдар. Сосын көрерміз. Айттың ғой, ұрсып-ұрсып қояды. Шы! Рахым жаның шоңғарғы жағын пазданған әлесімен кетті. Рахым жан дедің кім? Сондай біреу бар, жаудың табанын жалап жүрген. Сырдай, өз итте болса қызы сұлу. Мен сені оның қызы сұрап тұрым ба? Бәй, сол ауылға барып қайтса қалай болады. Қымыз жүріп, көңіл көтеріп дегенде. Не отырсын? Ертеңнен қалмай тартып отырайық. Өткенде бір әшелгі барсып қалбек. Ыңғайсыз болар. Онда тұрған не бар? Ер шекіспей, бекіспей. Бір жағынан кешірім сұрармыз. Екінші жағынан қызды ауыл. Қызға қырындағанның айып жоқ. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Уағалейкім әссәлем. Қош келдіңіздер. Жайғасыңдар. Ана жақы барыңдар. Аян, қымыздан құйбалдар. Айтпақшы сол жолы сөзге келіп қалып едік. Мен жақтан артық кетсем ғафу өт айналай. О не дегеніңіз? Егер біздің қатты кеткен жеріміз болса, сізде көңіліңізге аманыз. Иә. Е, жігіттер, қай ауылдан боласыңдар? Кәсіптерің де? Ер азығы мен бөр азығы жолда демей ме? Назар ақса қалдың ауынан боламыз. Біз сарыбаз біз. Жау мен алысып күніміз өтіп жатыр. Әу жеке? Иә. Бір ауыз әу демейсіз. Жарайды. Әкелші бер домда. Әу десем әуен бастайын көпті көрген қарттайын. Ой, бәрекі. Еңкі-еңкі жер шалып, арындай шапқан аттайын. Ауды! Арстандай айбатты батырды көрдім қайраттей. Қорған болған еліне, қамқор болған жеріне. Әй, бәрекелді. Көрдім бірақ қоразды көп тауықтың ішіндей. Қоқиланған есінген кеудесі асқан күшінен. Аспаннан түйгін үлдегінде тұрнағымен бүргендей. Есі кетіп басылып жүні қалдай шашыды. Әттен домбыра тарта алмаймын. Әйтпесе қарын тасын қатырар ем. Мұндайға сөз шығындап қайтеміз. Біздің айтар жауабымызды енді алада шашылып жатқан шоңғарлардың сүйегінен сезін. Кейбіреулер секілді. Шоңғарлардың шашпауын көтеріп жүрген жоқпыз. Сенің тұспалдап отырғаның
Мына біздер ғой. Асымызды шеп, аяғымызға түкіріп отырғаның не? Есіңде болсын, жабайлықтың да шегі бар. Шашпау түгілі, жоңғардың туын көтерем десең де, сен ұстап тұрған ешкім жоқ. Не оттап отырсың? Доғар, тарт тіліңді! Доғар, шырағым, сен осымен екінші рет қатты кетіп отырсың. Әттен қонағымсың. Әйтпесе, қамшының астын алар ем. Болмай. Көрсетсем. Бар, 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 бар. Давай кетейік. Жігіттер! Жігіттер, тоқтай тұрыңдаршы. Не керек? Есімім Ілияс Болат. Жігіттер, сендер Рахым Жанағаны бекер ренжіттіңдер. Ол кісі жетімдерге жер, жесірлерге жем беріп жүрген аса қайырымды адам. Мені де жетімдік қасіреттен құтқарған сол кісі. Таңып жүргенде пана болған да сол. Рахымжан, несіне мақтап тұрсың? Қазақ екендеріңді ұмытып, жоңғарлардың құлы болып отырсыңдар. Ей, малғұн, не деп тұрсың? Ей, Таймас, қойыңдар доғарыңды. Көрсетейін көкеңді, жүр! Мықты болсаң атқа қонып, жауға шап, байдың үйінде неғып жүрсің? Бұл жердікі емеспін. Бала оқытып күнімді көріп жүрмін. Керек десең, жауға шабуға дайынмын. Оған күмәнің болмасын. Онда екінің бірі. Не бізбен жүр, не бала оқыта бер. Кітаптарымды алып алайын. Олар тастай алмаймын. Келістік. Тығырықтан шығатын жолың қайсы, ел ағалары? Әлде сол құлдық қамыты осы кигеніміз киген бе? Құдай сақтасын. Босқа қырылғанша қалденмен бітімге келу керек. Қайдағы, қайдағы құлдық қамыты. Қалыша, қалыша мойным талша деп, Илген басты қылыш кесе қоймас. Жұртымыз аз болған мен, жеріміз көп. Ағысып ойратқа да орын берейік. Ей, мынау не дейді? Бер бергенше, өлгеніміз бар. Қайдағы? Қайдағы бітен мынау? Өзіңді дұшпан, ел болмас. Етегін кесіп жең болмас. Бүгін туған топырағын сатсаң, ертең қойныңдағы қатын бала шағаңды сауығы саласың ба? Басын бәйгеге тігіп, сұрылып шығар кімің бар? Жоқ па кім? Кім? Оны да ойлаңдар. Ертең осы күнімізге зар боп қалмайын. Қазақтың туын шыққан жоңғар емес. Мына сендерсіңдер! Туа жамағат! Атуаға келейік! Ту көтерерің жоқ деп түңілме. Тек ұлы мұрат жолында бір жұдырық топ жұмылсақ. Тек сонда ғана азаттықтың ақ таңы жамырап алдыңнан атар. Ағылмасымай сенен күткен мұсет. Бүгіннен бастап, қазақ қолының бас сардары Әбілқайыр Мұхаммед қазы Бахадур болсын. Әбілқайырды қолдаймыз. Оң қолы. Қанжығалы Бөгінбай болсын. Ал би, бата беріңіз. Амин. Алашқа Алла жар болсын, ауыз біршілігіміз жарассын. О, ағайын, атқа қонар күн туды. Аттан! Естеріңде ме? Рахымжанның ауылында Ақжарда қамал туралы сөз болған. Жоңғарлар ондай қамалды тұрақтап тұру үшін емес. Ары қарай шабуыл жасау үшін салады. Сол қамал шауып, ойраттарын ойран шарпып кетсе қалай болады?
Ол үшін қару сайын әскер. Қамал бұзарасын берек керек. Бес ағада мен қайтып қамал аламыз. Оның біреуі қыз. Қамалын қайрат болсақ та, өздерін бір түрліктіріп қойық деген бой. Олай болса қамалдың жағдайын білейік. Ол үшін шағалдағы базар мен керуен сарайға барып, суыртпақтап сыр тартайық. Ендеше бүгін аттан кетейік. Сертімізде тұралатымызды білсін. Көрсін жоңғардың құйыршықтары. Құрлан, Ілияс. Иә. Сендер осы жерде күте тұрыңдар. Қару жараққа ие болыңдар. Кетіңдер, жоғалыңдар бұл жерден. Тәсінәкін, қара! Ма бізді үйтің! Зу-зу, қара! Жан-жаққа тарап кетейік. Көріп білгендерінде істеріңе жақсылап сақтап алыңдар. Жылқы ұрлаған үшін және жоңғар адамын өлтірген үшін Маңғол ойрат әділ заңы бойынша үш қазаққа мынандай үкім шығарылды. Ағайындының үлкені өлім жазасына кесілсін. Жанындағы екінісін құл базарына сатып, одан түскен пұл марқұмның отбасына берілсін. Көтеріңдер бастарыңды! Көтеріңді! Елді жерді бізді қалдақты ка! Тұсат! Мынаның басын кесіп тастаңдар. Мына екі құлды алып кетіңдер. Ол үшін біз тәңірдің алдында кінәлі болмаймыз. Әкетіңдер. Жерімізді өзімізге үкім шығарып жатқанын қарашы. Оңбағандар. Ертең құл базарында 20 шақты күзетшімен күшейтілген керуен шығады ғой. Соны басып алсақ. Керуен күзетінің басшысы кім екенін айтайын ба? Кім? Айыр. Тәсілін таптым. Көмектесетіндерді білетін сияқты. Жігіттер, егер тұтқыннан құтылып, шоңғардан өш алын десеңдер, дұрыстап тыңдап оқып алыңдар. Мынаны тығып ұстаңдар. Ертең керуенге шабуыл басталған бетте күзетшілердің көзін жоюға көмектесіңдер. Өзің кім болсын? Атым Сартай. Қазақтың баласымын. Өздерің сияқты. Болды.
Не өлім, не еркіндік. Әй! Құма құласын! Қаның ясын ұнарда! Әй! Ай, ағыны! Басына кеп, қырда деме қандағы қолы! Ай, қыла! Сендер қоршаудасыңдар. Берліңдер әйтпесе өлесіңдер. Бізді қоршап алдық дейді. Сөйлесіп тұрған білсің бе? Өл жоңын батырдың ұлы Айыр! Айыр болсан шық жекпе-жекке! Әне қазет болды? Жекпе-жекке шықсын дей. Не деп тұрсын? Жекпе-жегіңіз? Саспа, сазайын берем қазір.
Мынаны окуй аласың ба? Кане. Бул жайхат эмес. Азыр. Эне чекен. Бул катты кайда бара жатырсың? Эми кетирүү. Жанымды калдырсаңдыр айтайын. Ой жерден койлар бол. Өз заңдарың боюнча бар бир дарга саласың. Ат берсеңдер бол. Ордай. Жигиттер жарадында. Өз асаны сен экөмиз агайындыларбыз. Бар бир бара жер басар тауымыз жок. Касыңа ал. Өкүнбейсиң. Келиштик. Сартай, егер де мынаны босатсақ, хаттың құпиясын ашайын деп тұр. Бізге оның қажеті не? Мұның сандырағын осылай тыңдап тұрамыз ба? Одан да бауыздай салай. Біздер қанішер емеспіз ғой. Одан да жаудың сырын біліп алайық. Көргені бар ма? Сенің дәтің жетпесе өзім ақ көзің құртып. Тұр бұл. Жетер енді емес. Жібер. Мына дүниенің, мына мақлұқтың ендігі иесі біз емес пе? Не үшін қан төктік сонда? Ат пен қарудан басқаның бізге түкке керегі жоқ. Ауыр жүкпен алысқа бара алмаймыз. Сен қашаннан бері біз үшін шешім шығаратын болғансың? Сартай айтқы жөн. Жүгіміз жеңіл болғаны дұрыс. Әй, сен берді де. Әмекшен келтірулі. Жарайт, жаныңды қалдырайық. Хаттағы жарға пара жатырмын. Осыдан бір күндік жол. Ойыл ғылы, та босытқын. Түсінікті. Сен боссың. Ал, енді бөгелмек. Таймасы өкпелеп қалған сияқты. Қойшы соң. Өкпелей берсін. Қытайдың шайы ғой. Жарықтық, есінай. Ұрлық мал. Мұнан саған. Бұрының ғана бойына сіңген. Түбі қайыр болғай. Сәбітжан. Ау. Еркінен тонаған жоқпыз. Алсақ жауымыздан алдық. Бауырларымыз құтқардық. Қашанғы бұғамыз. Жоңғарлар келе жатыр! Жоңғарлар! Жоңғарлар келе жатыр! Жоңғарлар! Жоңғарлар келе жатыр! Нағып суыт жүрсіңдер. Не боп қалды? Жанон батыр сарттыға со жуай. Кез аны жұға өтсі? Жанон батыр сарттай туралы сұрап жатыр. Жонаңның менде шаруасы болса, өзімен сөйлесем. Жанон найын... Жанонның менде шаруасы болса, өзімен жолығып сөйлесем деп тұр. Кеч бәйін. За! Кеттік. Жәрей, айпа дейдеме. Чүр! Төбенің арасында қырып саламыз. Содан кейін қамалға кіру қиын болмас. Мүмкін түнде шабармыз. Ішінде қанша адам бар екен білмейміз ғой. Түнде олар қамалдан шықпайды. Шапсақ қазір шабайық. Шамамыз жетеді. Тәуекелді бастасақ бастайық. Бұл сендерге қуа жөнелтін жылқы емес. Мұнда кем дегенде 50 күзетші бар. Себебі жоңғырлар бұл қамалды оғдары сақтау үшін салған. Басқа малын табуымыз керек. Қандай? Бір ойым бар, бірақ қауіп сияқты. Қандай?
Күте. Күте тұрыңыз. Арықтан. Көріңіз. Әрхім Ноян. Құрметті Ноян. Тәне лақшын тұңғырлау. Есен амансыз ба? Үстелінде сөйле бір. Шынымды айтсам, сенің қайғыңды түсінемін. Менің де ұлым бар екенін білесің ғой. Деме, білмейтің? Я білем. Дәйін айтсам бол. Үхлін заман. Соғыс кімді аяды дейсің? Минихо. Менің ұлым нағыз ерлерше жекпе-жекте мерт болды. Бейін егінші боротық. Ешкімді кінеламайым. Ата тері. Енді мен әлгі Сартай деген қарақшыны тауып, қатаң түрде жазалауым керек. Кескекін мені ұры бачы. Баламды өлтірген үшін емес. Жазықсыз басқа жандардың қанын төгіп, барымташылық жасаған үшін оған ешқандай аяушылық жоқ. Іске өзің аралас. Қарақшы немені тірідей ұстап бер, немесе басын әкел. Ойланайын. Бұл оңай шаруа емес. Бат. Сәйім бат. Ойлан, Рақым жан. Әбден ойлан. Сені жоңғар екен деп шошып кеттік. Осы маңайға бір шаруамен келгенім. Бір қызды көреге дейін деп әдейлеп бұрылды. Солай де. Ол қандай қыз? Мен оны ұнатып қалған сияқтым. Жатсам тұрсам, ойымнан еш кетер емес. Мүмкін ол сен ойлағандай емес шығар. Ол өзі әдемі, ақылды сұлу қыз. Түбі жақсы жар болатын тәрізді. Сыртынан тон пішкенше, ол қыздың өзінен сұра. Мүмкін сен оған лайық емес шығарсың. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған. Қайда барады? Бос мақтан не керек? Алдымен сөзіңді түзе. Әкесімен әлден сөзің жараспай жүр. Қайтып күйеу болмақсың. Бәрін осында асынар ма? Я, осында. Сай жақта тынығып жатыр. Тендес мұртын күнайсу! Салт атты біреу келе жатыр. Құшыр! Қарауыл! Қайлығыз тұшлач! Құтқарыңдар, құтқарыңдар! Қайлығыз тұшлач! Қақпан ашыңдар! Ен ойырт күнбей! Мұна ойырат қой, өзіміздің адам. Кейін бе? Сен кімсің? Сендердің башыларың Есенмен сөйлесем. Әссен те олсын. Әрік түргі әйл. Оны қайтесің? Әрік жұрған батыр,
Нояны келбей. Мен оған Жаман Батурдан хат әкелдім. Шағалдан шеу болып шыққанбыз. Жолда қазақтар шабуыл жасап, екі серігім қаза болды. Дер болды өтен тұқа. Жанон Батур бізді тағы да ана қазақтардан сақтандырып жатыр. Дәхіч саны ұлсын бай. Аты жөнің кім? Қай жақтан боласың? Есім Гунга. Севден Батурдың жүздігінен мін. Шалғайдан екенсің. Бәсе түрің маған бейтаныс. Ерөсі харчоға көйім бай. Затыр чақ. Мұнамын кейім кешегін ауыстырыңдар. Тынығы болсын. Апарыңдар. Көзден таса қылмаңдар. Сенімсіздеу көрініп тұр. Түсіндім. Ұстап алған жоқ па екен? Онда шу шығар еді. Көрмесін бе тып-тыныш. Күтейік. Қайда барасың? Кет бұлай. Дәрет қысып барады. Онда бұлай жүр. Қалай қарай? Бұлай. Қарауыл. Қарауыл. Басталған сияқты. Әнеке. Жігіттер атқа қой. Басталды. Кетсі. Кесіп қой. Кет, кетей. Қолыңда кел. Сәл шыда. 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 Кес кет. Кетей. Кес кет. Шіркін. Неткен батыр едіңдер? Аңдып келіп, шетімізден қырып салса қайтетін едіңдер? Көзсіз батырлықтарының кесірінен анау төменде қалған өзге жұрттың обалына қалатындарыңды ойладыңдар ма? Бәленің бәрін бастап жүрген сенсің, Таймас. Ата. Жа! Бас аяғы осы болсын. Таныш шырыңдер. Ұқтың ба түгі? Жақсы атақтың бәрі Сартай түкедеңдер. Ал жауабын мен беруім керек. Не деп тұрсың, Таймас? Өлімге бәріміз бірге бастық тігіміз бе? Ол жай сөз.
Іске келгенде атақ, даңқ, қыз қырғын, бәрі осынық. Таймас, мұнауын барып тұрған қызған шақтың сөзі. Ә, Елес, жаб аузыңды, әйтпесе. Жетер енді. Қолды тоқтатыңдар. Не болған сендерге? Сен де мына данышпанды жақтап тұрсың ба? Таймас. Таймас. Тоқта. Ей, өңкей, тек ешік. Көрсіп жүріп батыр олмақсындыр, а? Ассаламалейкум. Уағалейкум, ассалам. Осын үрдікі болсаң, бізге жөн сілтеп жіберші. Айта беріңдер. Сартай деген жігіт керек. Жоңғарға қарсы қол жинап жатыр дейді. Солай де. Тағыны естідіңдер. Жасағында біз сияқты өңшен жетімдер дейді. Өздері көп көрінеді. Бізді қосылайық деп едік. Оның маңайындағы ер жігіттер жөнінде естулерің бар ма? Мысалға Таймас деген. Таймас? Жоқ. Естімедік. Естімедік. Не сартай, сартай деп сарынап тұрсыңдар. Қазір екінің бірі жоңғарлармен шайқасуда. Соларға барыңдар. Жоқ. Бізге тек сартай керек. Білсең, жол көрсетіп жібер. Жоқ, білмеймін. Өздеріңіздеңдер. Жарайды онда. Кеттік. Сартай. Қазір келем. Таймас қойшамас. Неге шақырдың? Рахымжанның ауылына жоңғарлар келгіштеп кетті. Бүгін солардың арасынан сенің әкеңді өлтірген ойратты көрдім. Не дедің? Дәл қазір аттанамыз. Сартай, саған бір сұрағым бар еді. Сұрақ? Бұл қалай болғаны? Елдің аузында сен ғана. Бәріміз бірге жүрміз ғой, жалғыз сеніміз. Оның аздай бізге басшы болып алдың. Қалағаным ол емес. Біз тең болып кездескен жоңғарды өлтіреміз деп ант беріп едік қой. Ал сен аяушылықты танытып жүрсің. Білесің бе, қорлан сен дегенде ішкен асын жерге қояды. Ал сенің есілдердің ана байдың қызында. Қорлан екеумізді туғанындай жақсы көреді. Ал зеренің ғана араластырма. Жоқ. Бәрібір бірдеңе болды. Ілиясың да анау, арамызға тұрып алды. Оны несіне тыңдайсыңдар? Оғасаң мен де қарайықшы. Әлгі жоңғарды іздей. Шы!
Ата, Таймас келе жатыр. Сартайдың аты бос қой. Таймас, Сартай қайда? Сартай, қайда? Таудан түсе бергеніміз сол еді. Шоңғардың жасағына тап болдық. Сартай... Не болды, Таймас? Сартай оқ құшты. Жазыққа неге түсіндер? Рахымжанның ауылын торып қайтайық деп, Сартай бой бермеді. Қой десем де болмады. Денесі қайда? Ат құйрығына байлап алып кетті. Әттекен-ай. Әттекен-ай. Құл заман. Амансыз ба, апа? Амансыздар. Біз Сартайға айран алып келдік. Қарақтарым, төрге шығыңдар. Ала ғой. Рахмет. Әй, жүгірмектер. Барыңдар ары. Әке. Я, қалдарың қалай. Әзере, саған мұнда келу кім ұрсат? Жә, ұрыспа. Өзім ұрсат еткен. Ас соғын беріп болсам, үйге бара бер қасын. Қасым, зерелерді шығарып салшы. Аллаға шүкір, тәуір боп қалыпсың. Енді мені тыңда. Зұңғылақтан естуімше, қазақтар қол жинап, соғысқа дайындалып жатқан көрінеді. Мұнда қарақшатанып, қаңғып жүргенше, сарбаз болып,
сапта шайқасқаның әлде қайда абыройлы. Ойланайын. Маған жасаған бұл жақсылықтарыңыз Алладан қайтсын. Бір өтініш. Маған бір шарауат берсеңіз, ертең аттанып кетем. Жігіттер, енді не істейміз? Өлер адам өлді. Сендерге не болды? Айғайшу басылды. Төменге түсеміз. Қайсың менімен ересіңдер? Онда не бітіреміз? Жалғыз жарым жүрген жоңғарды торып, кегімізді ұғамыз. Расында да. Өлгенмен бірге өлмек жоқ. Таймас, онда өзің бастайсың. Назараға келе жатыр. Ассаламу алейкум аға. Уа алейкум ассалам. Қане қарақтарым. Жиналыңдар. Сартайды іздейміз. Ақсақал ұстап. Бұдан былай не істеп не қоюды енді өзіміз білеміз. Балалар, жүріңдер. Енді қара, Назар ағаға қарсы келетін болсаң, тіліңді өзім кесем. Мен білсем Сартай тірі. Оны қайдан білдің, қорлан? Жүрегім сезе. Сонда менің өтірікші болғаным ба? Таймас, мен сені жамандыққа қимаймын. Сен де бірге жүр. Жоңғарларын күзетін айналып өтті, батыс беткейдегі жолға барып сал. Өзің кейін қуып жетерсің. Жақсы. Сартайды ше, бірге алып жүреміз бе? Зере, енді көрмегеніміз Сартай болсын. Оны жұртта қалдыруға болмайды. Сонда бізбен жүре ме? Иә, бізбен бірге жүр деп айтты. Ертең өкінеміз әке. Сөзді қойда көшті қанды. Сартай, ауыл көш келе жатыр. Әкем сені бізбен жүрсін дейді. Менің сендермен жүргенім бәрімізге қауіпті. Көшке кесірім тиеді. Бүгін түнделетіп тау асып алсам болды. Өтіне, жүрсеңші бізбен. Жоқ, кешір. Олай болса, мен сенімен кетем. Жоқ, әкеңнің батасын алмай. Менімен кете алмайсын. Сере, жасырмаймын. Сені бір көргенде ұнаттым. Енді қоштасатын кез келді. Әзірше бірге бола алмаймыз. Бұның не? Сен қалай ғана түсінбейсің? Мен... Болыңдар тез! Күн ауғанша,
Асудан асып үлгеруіміз керек. Қоздараға кел. Салам алейкум. Уа алейкум ассалам. Көш көлікті болсын, Рахымжан. Тығыз таян көшіп жатқаныңа қарағанда, жайсыз хабар бар-ау. Ертеме кешпе осылай боларын сезген. Бұл жағдайды тездеткен сенің Сартайың. Сартай? Екенсің ғой, Сартай. Біз сені өлдіге жорып қойсақ. Құдай сақтап тірі қалдым. Сартай! Сені ойымдап бәріміз сергелденге түстік қой. Қорлан шынмен сезген екен. Жау болса барлық жерді тінтіп сені. Амансың ба, Сартай? Жақсы келдіңдер. Өзімді қайтуға қамдан жатырым. Назар аға. Балам, тәубе. Тәубе, балам, тәубе. Мені Назар, батырың дін аман. Енді жарақатынан қауіп жоқ. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір, аман екен. Аман екен әйтеу. Мен аманатымды орындадым. Назар осында көңілім орнына түскенде. Бар жақсылығың Құдайдан қайтсын. Екі дүниеде де ризамын, Рахымжан. Алла, біз енді Сартайды алып, қозғалып кетейік. Көшіңді мына балалар біраз жерге дейін шығарып салады. Ниетіңе рахмет, Назар. Ал балам, аман бол. Қош болыңыз аға. Зереге де қарындасы көмек үшін қарыздарым. Жауды жеңіп, бейбіт күнде жаулығыға жазсын. Айтқаны келсін балам. Қызым өзіңдей аға тапты. Ұлымның сендей інісі бар деп білемін, айналайын. Жолың болсын. Жорытқанда жолдарың болсын. Иә, хабарласып, хал жағдай білісіп тұрайық. Жақсы. Аллаға аманат. Құдай амандықпен көрісуге жазсын. Таймас көгінбейді ғой. Бауырым. Бізбен бірге келген. Сартай. Аяғасына жоғалып кетті. Ей, қайтесіңдер соны. Балалар, Сартайды демеп жіберіңдер. Тездетіп, жолға шығайық. Ауылға барып жарақаты жазылғанша тынығып алсын. Жүр, бауырым. Жақсы, амандықпен жолға. Жолдарыңыз болсын, аға. Абай болыңдар, қарақтар. Шүк, шүк. Пиетни харчыбай. Мен осында бола тұрай. Сен ноянға барып қабарла. Бетле. Құп болады. Тұрыңдар. Жол беріңдер. Былай тұрыңдар, былай тұрыңдар.
мини хайнос. Я в их тут. Мархабат. Аман есенсіздер ме? Аманбыз, отырыңыз. Аңыра қайдағы әскерлерге үстемелеп тағыда 2000 сарбаз қостық. Шығыс қанаттағы түмен сақадай сай. Барлық жерге күзет қойылды. Қазақтардың қимылын қалт жібермей қадағалап отырмыз. Қазақтардың не ойлағаны бар екен? Қазақ қолы әскерлері екі жақтан аңыра қайда қосылатын түрі бар. Екі үш күннен кейін жиналып қалар. Батыс өлкеден Лусан Дайчин бастаған екі түмен әскер негізгі қолға қосылу үшін суыт жүріп келеді. Сенің ойыңша қазақтар қанша мың әскер шығарылады екен? 15 мыңнан аса қоймас. Оның үстіне қазақтардың басы біріге алмай отыр. Бұл соғысқа қазақтың кейбір сұлтандары қатыспайтын сияқты. Онда біздің санымыз қазақтардан әлдеқайда көп екен. Бізде отты қару да зеңбірек те бар. Бірақ шығыс жағымызға абай болмасақ болмайды. Ұйқыдағы айдақар оянып кетсе, жағдайымыз қиынға соғады. Мен бас қолбасшылыққа Лусан Дайчинді тағайындаймын. Оның сөзіне бір адамдай бағынатын болыңдар. Құп болат. Джонун. Джонун. Мен сенің қайғыңа ортақпын. Рахмет сізге. Мен сендерден тек жеңістің хабарын күтем. Тоқтат. Бетнер отықпы. Біз кешікпей жеңіс тойлаймыз. Үш түмен әскерімен олардың терісін сыпырып аламыз. Тұрсын қолдай! Тұрсын жәншіні түрді. Қанеке. Лусан Дайчин қолбасшы үшін алып қояйық. Әй, шарап әкеліңдер. Топ, топ, топ. Шарап әкеліңа. Сартай ішек нашын өтшір. Маған Сартайдың басын алып кел. Рақымжанды өлтіріңді. Құт болар. Кетіңдер, жоғалыңдар. Тұры бұлай. Кеттерің көсендерге. Межелеген жерге дейін жетіп қалдыңыздар. Рұқсат болса біз қайтайық. Рұқсат, қызым. Назарға көштің амандығын айта барыңдар. Жолдарыңыз болсын, аға. Алла жары болсын. Хей! Чүп!
Естемек ойларың бар? Білмейм. Басым қатты. Бәрі үшін кек алсам деп ем. Ол ойымыз кәспады. Тұйықтан шығар жол жақын. Бірсі күні үлкен шайқас болады деп естідім. Қалың қазақ бірігіп, жоңғарға қарсы жорыққа шықты. Рас па? Осыдан қолыма түсін. Кеңгірдегін суыр балайын ол опасын. Тоқтай тұрындаршы! Зере ғой. Эй, тоқтандар! Тоқтай тұрындаршы! Сендер мен Сартайға жүрем деп шештім. Келгеніздің мен кер қайт. Қайтпайым. Өлтірсеңдер де қайтпайым. Сендер мен бірге барам. Басымызға бейнет болма. Қайт деген соң қайт. Сен мен әлек болар жайымыз жоқ. Мына ласапранда мені ешкімді іздемей. Осыны пайдалан, Сартайға жетіп алуым керек. Қайран ғашықтық. Дауа жоқ қой саған. Қарындасының көңілін қалдырмайық. Сартайда көз айым болар. Жүрсің біз бен. Рахымжан аға! Рахымжан аға! Зере жоғалып кетті. Іздемеген жерім қалмады. Не дейді? Қалай жоғалып жүр? Іздеңдер! Табыңдар! Сұмдығай! Не дейді? Жаңағылармен бірге кетті ол. Екеуің менімен бірге жүресіңдер. Манарбек, көшке ие бол! Көш тоқтамасын! Өзің өжет қыз екенсің. Осының бәрі Сартай үшін бе? Өйт мені табалай берме. Әкемді жерге қаратып қашып кеткені маған да оңай деймісің. Әлде сен кі қызғаныш па? Өнер дегенің? Ол менің туған інімдей болып кетті. Қорлан, Рахымжан аға. Тоқтаңдар! Мынауың не сұмдық қызым? Бұл не істегенің? Ағам, екеуіңіз қарсы болатындарыңызды білсем де. Осылай істеуге мәжбір болдым. Рахымжан аға, Зере соңымызды өзерді. Қайт дегенге көнбей келеді. Жарайды, түсінікті. Қайттық қызым. Бірақ сенімен кейін сөйлесермін. Ал сендер бөгелмеңдер. Жоңғарлар келіп қалар. Әке, өтінем. Бағымды байламаңыз. Қысқарт. Осы масқара болғанымызды жетер. Қайға келедір. Ассалама ғалейкім аға. Ғалейкім әссәлем. Біз сізді күтіп отырмыз. Рахым келмейді. Әкем мені қалдырып өзі көшпен кетті, сізді жетті салды, маған тапсырды. Енді шаттан айық, тездетпесек болмайды болам. Жақсы аға. Тездетіңдер. Әжіктер, көшті қуып жетіп, әкеме
Амантай ағаны қарсы алып деп жатырсыңдар, жақсы ма? Әке, енді қайттік. Саспамдар, өзім сөйлесем. Жонан ояннан. Рұсатым бар. Жолды бөгемеңдер. Бейчамак, Эрчон. Біз сен іздеп жүрміз. Алады бей! Ұстаңдар бәрін. Алады бей! Ике! Демеңдер! Жоғал, хайуан! Жоғал! Ике! Жауыздар! Батанды бердім! Сартайды тауып ал! Сартай тауып! Әке! Әке! Танчы! Өлтіріңдер! Әне кеп қалды! Алсы бағанды. Қалғандарын қоғып жетіңдер. Шо! Все!
қамшыны. Мына жүрісімен қолға түсеміз. Атым болдырып қалды. Не істеймін, жүрер емес. Түс, мін мынаған. Анасай мен тарт. Ат жолды өзі табады. Қорлан, сен ше. Қоршан бар. Адастырмай алып бар. Зере! Зере! Сартай қайта бар! Ол әкесінің үмітін ақтады! Ел мақтандар батыр болды! Өлтіріңдер мұнаны. Қайдан жүршіп тұрсың шапа. Құлыным, құлыным қайдан кел? Кейін айтам. Тұрсың. Құлыным ау, жарығым. Жарығым. Құдайым ау, не боп қалды? Бұларың не? Ақымақ болма. Жүрек, Назар. Сыртқа шық. Назар, мұраларың не сұмдық? Ойбай. Таймас. Құлыным! Дайма! Апа! Жолдасына, қасқырда қас қылмау жет. Маған енді бәрі. Мына сұмдығыңды шешен байғыз білмей ақ қойсын. Сендер не білесіңдер? Не түсінесіңдер сендер? Ал, өлтіріңдер! Жазасын кейін ойластырармыз. Зере. Не болған? Қорландар қайда? Қорлан мен жігіттер. Қаза болды. Дұрыс Савач. Мүмкін аман қалғандар бар шығар. Жоқ. Әкемді көз алдымда. Қорлан мен жігіттер. Бізді құтқармақ болып еді. Олар да мерт болды. Мен сені іздеп, көштен қашып шығып едім. Бәріне мен кінәлім. Жоқ, сен емес. Мен кінәлімін бәріне. Аман бөзім. Ата! Не болып жатыр?
Сабыр ет. Сабыр қыл қарағым. Жаратқанның өміріне қарсы тұрған пенде жоқ. Құршың кеттің ау. Назар. Назар. Бекен бол. Құдай-ау. Неге? Неге? Құлымның! Қорлан мерт болды. Саған өреміз деп. Қанша жұрт қырылды. Бірақ сен әлі сүттен ақ судан тазасың. Қиялдаған қызың да қасында. Мен сатқынмын. Мен сатқынмын. Ал, өлтір, ал, өлтір. Ал, кегіңді қайтар, кегіңді. Өлтір, өлтір, өлтір. Жоқ, Таймас. Мен кештім. Ендеше босат. Қорланды тауып алып жерлеуім керек. Әбілқайыр мұнау, Әбілмән түрдіген жас сұлтанымыз. Әкеңді білушем, сенің атыңа да сыртыңдан қанықпын. Сәлем беріп, алдыңызды көргенім, мен үшін үлкен мәртебе. Атасы Абылайдың аузынан түскендей, жасында жетім өсіп көрмегені жоқ. Қазір шар болаттай шыңданған шағын. Қайратына тәнті болдым. Асау айғырдай, жалына қол тигізер емес. Би, Амантай келіп тұр. Кіргіз. Амантай? О, кім? Бұл біздің адам жау жақтан тіл әкелді. Ассаламу ғалейкум. Ғалейкум сәлем. Айта бер. Латсында айтсын, тағы да екі түмен қол жинап, осылай қарай суыт жүріп біледі. Демек бұлар 30 мыңнан кем болмайды. Бұған қалай қарайсың? Үйренген жау атыспаққа жақсы деген. Күнде соғысып жүрген жоңғар ғой. Көптігі қорқыныш емес олардың. Бәрекелді. Әйтсе де, бұл майданда қазақтың тағдыры шешіледі. Жеңілсек сорымыз, жеңсек бағымыз. Сондықтан бізге жеңістен басқа жол жоқ. Қорлан! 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 Қорлан!
сенің әкең туралы теріс ойда болғаным үшін кешіре көр. Әкем көз жұмар алдында екеумізге батасын берген. Қазір мен айтар уақыт емес. Бірақ ойыңда болсын. Өткенді қалай түсінсем екен. Саған айтарым, туысқандарын іздеп тап. Сартай, енді не көрсем де сені мен бірге көргім келеді. Зере, айып етпе. Бірақ бұл әңгімен қазір орынсыз болар. Сартай, етіктен жоңғарларға соқ келеді. Айбек, тез балалармен Зерені тоғай ішіне жасыр. Жоғары, жоғары. Жыламаңдар, жыламаңдар, жоғары қарай қашыңдар. Сартай қайда? Асат. Зере, тығылыңдар. Зере. Қазақтар сияқты. Ассалаумалейкум, Қасым. Уалейкум, ассалам. Зере қайда? Осында. Аман есен. Әкейдің артық қайырлы болсын. Біледі екенсің ғой. Енді қарындасымнан тірде айырылар жайым жоқ. Шақырған. Айбын болса, міне басым. Алдыңыздан өтіп тұрмыз. Батаңызды беріңіз. Елімнің намысы үшін ертеңгі ұлы шайқасқа мен даттан қалып жатырмын. Олай-бұлай болып кетсем, мына жалғыз қарындасымның күні не болмақ деп алаңдаймын. Рахымжандай асыл ердің ақтық сөзі бәрімізге аманат. Зережанның амандығына мен кепілмін. Әкемнің сөзінен асып пайда барам. Бердім батамды. Зереніңді бәріміздің болашағымызды. Ертең шайқа шешеді. Ендеше, қалмайданға бірге аттанайық. Жақсы бауырым. Панасыз қалған жетіменен жесірді соңын ертіп. Құдай алдында ауыр жүкті мойным артып ем. Бүгін көзім жетті. Бүгінің бекіп, бұғаналарын қатыпты. Иләй, әумин. Қансыраған жерімді қалың жаудан тазартып, Алла тағала, қазағымның шаңырағын мәңгі бейік қылсын. Жортқанда жолдарың болсын. Алла. Алла. Ертеңгі шайқастан аман шығуым екіталай екенін білем. Бірақ осы бір күннің өзі мен үшін мәңгілікке татиды.
Зере, мен сені бір көргеннен сүйген. Дегенмен, осынша құрбандықпен жетем деп ойламадым. Сен құрбандықпен өшінбесе керек. Сен екі дүниеде де, менің жүрегімде қаласың. Жоңғырлардың қолы. Біздің әскер олардан аз. Оның үстіне жоңғырлардың күштерін тағы төгіп жатыр. Барып хабар берсек, әтең үлгірмейміз ауа. Біз қаншамыз? Өсланан жетем. Ойылдан 13 мін. Баян ауылдан 8 мін. Аралдан 9 мін. Құрғайдан 5 мін. Сартай, Жайықтан 10 келдік. Алтайдан 4 қыз келдік. Сартай, 100-ге жоқпыз. Жоқ бауырларым. Біз 1000-біз. Менің де, сенің де. Бәріміздің кеудемізде дүрсілдеген мынау. Жұдырықтай жүректе мың жоңғарға татитын күш қайрат бар. Құрыс! Өйткені біз ата-бабаларымыздың, аға бауыр апа қарындастарымыздың жазықсыз төгілген қан үшін бізді ерте жетім қылып, дүниені өге еткен мынау. Қанды бала шаудан кек алам. Алла қолдаса шауға ойран салам. Көпіміз бүгін көз жұмармыз, бірақ жанымыз сол боздақтардан артық па? Ана жоңғар туын көріп тұрсыңдар ғой. Сол туды құлатып, жағасын жыртып, қолбасшының жанын жақаннанға жіберек. Бауырларым менің, ақтық майданға түсеміз. Көр салмай қалсақ, бақыл болайық. Аттанды қалаш! Алла! Ну, солдат!
Қолбасшы, Томар Батур қаза тапты. Бара бер, құп болат. Мұнау кімнің жасағы екен? Жаудың шетін тықсырып барады. Сырдай! Қане жаудың туы! Жігіттер, кішкене қанаға соңымдан еріңдер! Жаудың жығамыз! Алла! Мыналар тағы қайдан шыға келді? Енді әйтті. Қасан қайығы бауат от! Жеткен жеріміз осы ма? Жанжа, қай түмінен ойын? Бас қолбасшы, екі түмен басынан айырылдық. Жоғал! Қасан, қайын қайсын бауат от! Өңкей сілім тік құлдар. Шегін өге белгі бер. Явцығай. Кетті. Қайда ұрасың, қайт кейін. Шегін дөңгер. Yeah!
өлтүрсөңдөр, мен аны өзүм өлтүрөм. Асан, жарды көрт. Бер найзаны, мүнекейіңіз. Жаратқан. Сарта жанының шаңырағын иықтыра қой. Зере жан, ырым қылып, отауының алғашқы оғын өзің қада. Е, жақсы. Қаны жектір көтір. Оп, бісміллә. Қалса айтасын. Шу. Ата-ата, бұпен атын Сартайы қойсақ қайдет. Үй Сартай әкесінің аты емес пе? Онда алпамыз қойық. Атын естісе бірде бір жау бізге бетке алмас еді. Аузыңа құдай салған шығар. Тілегің қабыл болғай. Оп, бісміллә.